бір адам мына жақта өліп жатса, қасындағы адам ол шоковый состояние түсіп қалуы мүмкін да, психологически. Бывают угрозы, да, там, шантаж. Ол адам, ол по-любому адам ғой, ол өліп қалса да, ол оған негуманное отношение жасауға болмайды. То есть каждый грамм в горах, он дается человеку лишними тяжелыми усилиями носить. Біз оны түзіле алмаймыз. Түзілсек, оның деген жаңағы сүйегі қисайып кетсе, ертең ол байқысы инвалид болып қалады. До 1,5 суток вручную тащили без остановки по горам круглосуточно, днем и ночью, и в темное время суток. Тауға шыққан 9 адам көз жұмды. Жыл басынан бері санағанда серуенге кетіп, өлі табылғандар саны осындай. Шілде айында бірінен соң бірі жансыз табылған жас жігіттер жайлы жаңалықтар халықты қорқытып та, ойландырып та тастады. Қалай жоғалды? Жол таба алмады ма? Қалай оны ешкім көрмеді? Құтқарушылар дұрыс іздемеген бе? Деген сынды сұрақтар көбейді. Расымен, тауға демалуға шыққан халықтың қауіпсіздігін кім ойлауы керек? Подругу мою несут, которая упала и сломала ногу по ходу на Кукжиляу. Ой, этим ребятам, дай бог здоровья, рахмет им огромный. Жыл басынан бері құтқарушылар тау арасынан 400-ге тарта адамды іздеп тапқан. Олардың 77-сі кәмелетке толмаған балалар. Бұл сан күн сайын артып келеді. Құтқарушылар кеше де, бүгін де күн сайын тауда адасқандарды іздеуге аттанып жатыр. Шыққан тропасынан адасып кететіндер болады көбінесе. Міне көрініп тұрады бәрі. Қалаға былай қарай түсіп баратын деп ойлап қалады да, мына таудың басында ар жақ жар, например. Соған бар тіреліп қалады. Шамалар келмей қалады, онан кейін біз шақырады. Бірақ көріп тұр бәрін. Бірақ сондай жағдайлар болады. Үлкен кісілерге болады, жаңа, например, шетел азаматтар көбінесе келетін бізге. Солар деген осы жерге келіп, қыдырып, өзін келген маршрут шатасып қалады, аяғын қайырып алады. Например, қазір жаздың өзінде түнде деген салқындық бар. Адам қатып қалу қаупі бар да. Одан кейін ол деген жаңағы поискті түнде тоқтата алмайсыз. Бірақ негізі заң жүзінде поиск түнде ізделмейді дейді. Бірақ біз оған қарамаймыз. Көбінесе қарамай іздейміз. Жаңбырда да іздейміз, бұршақ жауып тұрады, қар жауып тұрады, аяз болады, 20-30 градус аяз болады, ол кезде де іздей береміз. Переоцениваются физические возможности, то есть выбирают маршруты, которые не могут пройти за световой день. Соответственно, наступает темное время суток, теряет ориентацию. Погода в горах меняется очень быстро, может солнечно быть. Резко меняется погода, туман, дождь. Соответственно, люди тоже теряют ориентацию и просят о помощи. Наиболее такая, как сказать, условно группа риска у нас входит, это молодые люди, несовершеннолетние. Это от 15 до 22-24 лет. Это где-то 80% от всех происшествий. Наша головная боль – это подростки. То есть очень часто даже бывает, что 15-летние, 13-летние, 14-летние подростки не сообщают родителям вообще даже, куда они идут. То есть родители в шоке бывают вечером, когда их ребенок не вернулся, начинают искать. Это одна подростки, и вторая – это вот в районе где-то от 18 до 23 условно молодые люди, которые сейчас считают уже профессионалами. Они себя уже называют горняками, опытными ходоками, альпинистами. Уходят в горы и вот это на пике самоуверенности совершают фатальные ошибки. Еще негатив очень большой. В статистику это вносят социальные сети. То есть Инстаграм, ТикТок. Сейчас же мода. Короткий ролик, 30-секундный, уложить поход, который длится 2 дня. Молодежь насмотрится, кажется, все лайтово, все легко. Пытаются повторить. На самом деле все серьезно, теряются, травмируются. Ну, из моей практики. Сам спасатель, у меня дочь 18 лет. Насмотрелась одно популярное направление в ТикТоке. И говорит, я пойду. Я ей еле как объяснил, что невозможно туда за полдня дойти. Не поверила, пошла, но, слава богу, не дошла, вернулась. Блин. То есть, ну, как бы смешно, но это проблема. То есть не доверяйте информации с ТикТока, с Инстаграма. Аскер 74 байланыста. Бұтақты сарқырамасында 16 жастағы жасөспірім аяғын қайырып алған, түсе алмай жатыр. Қабылданды. Қасында адамдар бар ма или жоқ па екен? У нас зимой проблема – это фрирайдеры, которые склоны сами подрезают. Ну и есть и туристы, которые зимой по горам ходят. А основной наплыв потерявшихся туристов – это все-таки летнее время. Это вот начиная с мая и где-то до ноября месяца. В выходные дни мы проводим в среднем до 5 поисковых работ. В обычные дни в среднем 2-3 поисково-спасательные работы в сутки. Егер мен тауда адасып кетсем, қалай әрекет еткен дұрыс? Құтқарушылар қалай іздейді? Жалпы тауға шықпас бұрын нені ескеру керек? Әрі қарай қараңыз.
Ну, тут условно две ситуации. Либо человек потерялся, сам заблудился, но у него сотовая связь есть. Он звонит, сразу попадает на 112, либо 109. Ну, в любую дежурную часть доступна, даже он в область может попасть. Ему надо сказать, где он примерно находится, и желательно скинуть геопозицию. Поиски начинаются сразу, незамедлительно, с момента поступления заявления о пропаже человека. То есть время не теряется. Моделируем ситуацию. Если нам местоположение неизвестно, то есть заявитель не смог передать свое местоположение, по каким-то причинам мы не можем точно узнать место, где он находится, создается штаб поисково-спасательной работы. Штаб анализирует информацию, имеющуюся к этому моменту. Откуда пошел, как одет был. То есть любое может... То есть даже то, как был предварительно одет человек, может с большей долей вероятности указать, куда он мог пойти. То есть если, соответственно, у него нет альпинистского снаряжения, он не взял, и он кошек нету, веревок, овяза, страховки, и он пошел просто в кроссовках и в шортах, не имея палатки и спальника, то предположительно он и пошел на такой маршрут, ну, более лайтовый, как условно сказать, не на высокогорье, не на ледник, не на пик никакой. Мы начинаем анализировать, да, с какого места пошел, кто его последний раз видел, кому за последнее время он друзьям говорил, куда он хочет пойти. То есть эта вся информация собирается, анализируется. Опять же, в состав штаба и особенно в поисковые группы службы спасения РОСО входят высококлассные специалисты, инструктора горные, которые свои горы знают, можно сказать, как 5 пальцев. Они знают логику походов, как человек, в зависимости от возраста, от физической подготовки, куда он мог пойти. Вот. Соответственно, с учетом накопленных предыдущих поисковых спасательных операций, есть определенные, ну, с большей долей вероятности можно сказать, куда человек мог пойти, где заблудился, и после, то есть логику событий просчитать, что он был здесь, он не мог туда пойти, он мог свернуть только туда. И, то есть вот этот массив весь обрабатывается постепенно, отрабатываются маршруты, и в результате с поисково-спасательной работы ведут к своему логическому завершению. То есть мы всегда 99,9 мы находим людей. Ну, единственное, да, бывают несчастные случаи, когда либо человек уже изначально погиб, либо он не хотел, чтобы его нашли. Ну, а, как правило, мы решаем свою задачу. Но чтобы облегчить поиск, то желательно оставаться все-таки на месте. То есть, если вы где-то потерялись, остаться на месте, если уже идет время к ночи, погода плохая, какое-то укрытие сделать из веток, там, типа землянки, ну, чтобы согреться, да. В дневное время суток желательно зажечь костер. В горах дым хорошо видно, тем более у нас реагирование на возгорание в горах. Не только спасатели, еще пожарные, лесники все это быстро заметят. В ночное время суток, соответственно, какой-нибудь фонарик, светить, слушать людей. Как-то себя обозначать. Но желательно оставаться, чтобы спасатели вас не догоняли и не искали в каком-то новом месте. Тем более, если вы уже заблудились, шансы сориентироваться у вас минимальны. То есть лучше ждать на месте, остаться. Бізге берілген бір квадратты береді. Осы квадратта жұмыс істеңіздер. Осы жерде соңғы рет көрді, білді, немесе телефон, ұялы телефонмен шалды дейді. Сол жерде жаңағы балалардың алдына шығып, я свободный поискқа жіберем. Нақты бір оң жақ, сол жақты көрсетпеймін. Өзі ит қыдырып жүрген сияқты бір иістерді сезіп отырады да, бір адамның иісі сияқты иіс мұрнына келсе, сол жерге барып анализ жасап, сол квадратты өзі тексеріп шығады. Ит адамның иісін иіскейді, жаңағы жүрек қағысын тыңдауы мүмкін, көзіне қарауы мүмкін, адам тірі ме жоқ па, сөйтіп анализ жасау арқылы тапқан адамын сол жерде, мен адам таптым да сол жерде сигнал береді. Сигналды жаңағы үріп береді бізге. Жаңағы жәрдем керек болған адам қол аяғын сындырып, жүре алмай тұрса, сол адам жанынан кетпей, сол жерде отырады. Немесе жатады. Оның кетпеу керек. Ол біз сөйтіп тәріптейміз. Өйткені ол үйерден кетіп қалса, біз адамның қай жерде болғанын білмей қаламыз. Сол үшін иттің үргеніне қарай біз жүреміз, ит сол жерде отыру керек. Произвели медицинский осмотр. Было выявлено повреждение левой конечности. В данный момент спасатель накладывает шину. Шина называется шина Крамера. Бұлар именно Бутаковкада, мына жаңа көрген нелеріңізде, пунктте 5 адамбыз. 4 құтқарушымыз, 1 жаңа водитель марза. Солар бізді осы выезд түскен кезде, жаңа 112 арқылы түскен кезде, тауда біреу жоғалып кеткен жағдайда біз соған шығамыз осы жерден. Бізде деген 2 транспорт бар бұл жерде. Біреусі УАЗик, біреусі мына баги деген бар. Қыстың күні снегоход болады бізде. Бірақ қазір қыс емес қой. Соны шығамыз да выезда, қалай 112-ке выезд түседі.
бір адам күніне бір виз болуы мүмкін, күніне 4-5 болуы мүмкін. Біздің если біз босаймай жатсақ, басқа жақта группадағы балаларды шақырамыз bu жаққа. Звондаймын қазір біздің бастыққа. Айтам, бізге көмек керек, ана сменді көтер дейді. Сразу 1 сағат көлемінде ол сменді көтереді, ол келеді бізге. 15 адам, 25 адамға дейін келеді ғой. Последний случай, когда вот мы искали двое суток молодого человека, у нас на пике работало около 80 человек, спасателей и волонтеров. В зависимости от ситуации, времени года и сложности. Вот последние поисково-спасательные работы мы привлекали, то есть профессиональных спасателей было около 50 человек, волонтеров. Ну, волонтеры всегда в зависимости, видите, у них от времени года, недели рабочие, нерабочие. Ну, бывает до 100 человек мы можем привлекать. То есть кинологические расчеты, техника. Но техника в горах особой роли не играет. Сейчас большую помощь дроны оказывают. То есть у нас есть свои дроны на вооружении штатные. Волонтеры предоставляют дроны. И также привлекается авиация, Казавиаспас, вертолет. Ну, мы его нашли там, где искали предварительно. То есть он сказал своим друзьям, что идет на пик молодежный. Но мы, видите, в тот день был дождь как раз. И мы рассчитывали, что он все-таки сбился и где-то спрятался. Чуть-чуть мы с этой логики искали. Первые сутки, поэтому мы отрабатывали, как сказать, условно живого человека, искали, где он мог спрятаться. Но, к сожалению, как потом показала информация, он сорвался со склона и, получается, был в труднодоступном месте. И, к сожалению, его нашли на следующий день уже с помощью дрона, обнаружили. Да, его, кстати, подвело его отсутствие снаряжения, опыта. То есть это был категорированный маршрут с наличием ледников. Туда необходимо, во-первых, туда на такие маршруты одному вообще нежелательно ходить, надо ходить минимум в паре. Иметь минимальное снаряжение, то есть окошки, веревки, обвязки, каски. У него, к сожалению, всего этого ничего не было. Горы все-таки это дикое место, которое враждебно к человеку. Это не парк, где можно пойти погулять спокойно с собачкой и вернуться. Поэтому есть ряд вещей, которые необходимо соблюдать. То есть, как правило, походы в горы – это не спонтанное решение. То есть, вот я сейчас зашел и захотел, люди начинают об этом задумываться. Вот как только вас посетила мысль пойти в горы в выходной день с друзьями, либо а желательно одному вообще то не ходить, то есть вы выбираете маршрут, начинаете его анализировать. Есть много интернет-ресурсов, где есть описание, отзывы по этим маршрутам. Есть сейчас много групп, как сказать, горных, условно, в телеграм-каналах. Можно позвонить в 112, в РАСО проконсультироваться по сложности этого маршрута. У нас есть официальный сайт Open Алматы. Есть информация 112, служба спасения. Все маршруты у нас описаны, оцифрованы. Вы можете позвонить по любому номеру, проконсультироваться, сказать, назвать свой уровень подготовки. Наши специалисты вам скажут, куда вы можете дойти, куда не дойдете. Вы на 112 позвоните. Ну, конечно, дежурный 112 вам это не объяснит. Он соединит со специалистом, компетентным в этой области, который вас проконсультирует. В первую очередь нас направлено все на профилактику происшествий, поэтому нам заранее лучше предупредить, чем потом искать. Поэтому все наши специалисты, что Республиканского спасательного отряда, что службы спасения, что департамента ПЧС, рады будут вас проконсультировать, все объяснить, рассказать, зарегистрировать, если вы куда-то посложнее идете, и в случае чего искать. Заранее посмотрите время, которое будет именно в горах. То есть часто ошибка, люди смотрят погоду в городе Алматы. Она кардинально отличается от гор. То есть, соответственно, если заранее решили, допустим, идти там проходное ущелье, район космостанции, вот там погоду и смотрите, какая будет в эти дни, в ближайшие дни погода. Соответственно, из этого подбирайте одежду. Независимо от того, солнце там, жарко, надо иметь всегда водонепроницаемую одежду, ветрозащитную одежду. То есть мы сейчас здесь вот стоим, у нас комфортный плюс 30. Вечером, как солнце сядет в горах, температура может на высоте около 3-3,5 упасть к нулю. Если человек не имеет определенного снаряжения, запаса продуктов, питания и топлива, переохлаждение может наступить в течение нескольких часов. Желательно иметь вот это спасательное одеяло, легенькое, которое из фольги, запас продуктов и так далее, обувь соответствующая. То есть обязательно должна быть одежда. Солнцезащитные очки, крем, пауэрбанк, зарядное устройство желательно, фонарь иметь. Все. И в тот день, когда вы собираетесь идти, надо, как я ранее сказал, близким сообщить свой предполагаемый маршрут и желательно от него уже не отклоняться. Контрольное время выхода назвать, чтобы в случае чего тут же могли искать вас. То есть если вы уходите условно в 6 утра, надо родителям, близким или кому-то сказать, друзьям, что в 17:00 я спущусь, буду недоступен. Если к этому моменту я домой не вернусь, бейте тревогу.
Альпинизмді обязательно аламыз. 3-ші разряд тауда өрмелеу білу үшін, елге көмектесу үшін. Бірінші очередь ең керек алғашқы көмек. Онан кейін тауда өрмелеу жайлы керек, тауда болса. Онан кейін бізде неше түрлі гидравлический инструменттер бар. Тастарды керетін, оның бәрін оқытады. Оның бәрі жаңа қалай оборудование келеді, біз деген жаңа курс сияқты оқимыз оны. И онан кейін шет тілінде оқытады, ағылшын тілін. Ағылшын тілінде ол да бар. Енді мен жақсы меңгеремедім, бірақ оқыдық. Иә. Дронды оқытты, например, дронды почти 2 апта оқытты, онды кәдімгідей не сертификат берді, летчик деген. Мына багиге де сол сияқты бұның да правасын алып берді. Правасын алып оқып алдым. Дронды, например, о дронды да не авиация қарайды. Біз кәдімгідей оған права алдық. Былай жалпы айтқанда правашы, летчик деген права алдық. Онан кейін жаңа газозимозащитник деген бар. Например, бір жерде пожар болса, киетін масканы тоқу керек. Оғанда оқисыз да кіресіз. Онан кейін барып уже сіз деген уақыт есептеу білуіңіз керексіз ғой. Ол жерде қанша уақытқа сіздің ауаңыз жетеді, қысым. Водолазка да сол бізде. Например, водолаз балалар бар бізде. Бәрін оқу керек, бәрін оқытады. Түнде аяз болса да іздейміз біз, ше. Бірақ по-любому қалың киініп, оның бәрін біздің служба алып беріп қойған. Тауда осыншама градуста шыдайтын ботинка, осынша градуста шыдайтын куртка, сапалы киімдердің бәрін алып қойған. Сол сапалы киімдермен киіп алып іздейсіз ғой, өзіңіз деген. Енді бірінші очередте адамның енді ол өзіміздің қауіпсіз екенде оны тауда қалдырып кете алмаймыз ғой. Породалардың ішінде ең төзімдісі осы Бельгия тұқымдас иттер ғой. Бұлардың 90% жаңағы охрана президента болсын, МВД-да болсын, шекарашыларда болсын, осы иттердің тұқымына өтіп жатыр ғой. Иттердің бәрі жақсы ит. Бұлардың артықшылықтары, бұлар жылдам, тез, оңайлықпен шаршамайды. Тау тас жүгіре береді. Бұлардың жүйке жүйесі жақсы дамығанда біз мәше барамайтын жерге вертолетпен апарып лақтырады ғой бізді. Сол жерде де қорықпайды да, вертолеттің ішіне кіріп, отырып түсе береді. Ит деген 2,5 миллионнан аса иіс біледі. Әрбір адам иісі, әрбір көліктің иісі, әрбір майдың иісі, столдың иісі, транспорттың иісі болсын. Жалпы бізде 5 құтқарушы кинолог бар. Осы Алматы құтқару қызметінде. Әрқайсымызда 2 иттен. Енді иттерді жануар ғой. Бұлар да ауырады. Бұлардың да жаңағы нелері болады. Көңіл күйлері жоқ болған кезде 2 иттен ауыстырып шыға береміз. Там водопад. Сейчас будем подниматься с нижней страховкой. Вот так вот. Ребятам говорили, возвращайтесь назад. Они нас не послушали. Ушли вниз. Связи нету. Сейчас мы теперь их будем искать. 65-й мы 2 потерявшихся обнаружили. А 2 не знаем, они говорят, сзади остались. Росо их обнаружил, нет? Можете уточнить? На территории города 2 профессиональных спасательных формирования. Это республиканский оперативно-спасательный отряд, который МЧС подчиняется. Это считается как бы элита спасательная. Они участвуют в международных спасательных операциях по всей республике. И в частности у нас вот служба спасения ДЧС города Алматы. Ну и плюс сами пожарные подразделения. Ну, непосредственно ПСР в горах и помощь людям на воде оказывают эти 2 подразделения. Ежесуточно, только на сутках находится около 70 человек. Около 4 собак, соответственно, техника на этих людей, вертолеты у нас в расчете стоят. А так штатная численность общая составляет у нас, так получается, где-то около 600 спасателей. Қауіпті жерлері де бар, енді соның бәрін біз оқытып қой, енді өтуге тырысамыз, соның бәрін өтіп, тауып енді. Если қатты жағдай нашар болса, тікұшақ бар. Тікұшақ көтере аламыз. Жаяу таппай жатқан жағдайда көтеріледі. Онан кейін екінші жағдайда, если жаңағы біз тауып алған адамның жағдайы өте нашар болған жағдайда көтеріледі. Или қатты алыс болып, біз деген алыс жол шыдамайтын болған кезде көтеріледі тікұшақ. Да, на спасателей это, как термин такой, это очень возлагается психофизиологические нагрузки. То есть это колоссальные физические нагрузки по горам ходить. То есть если люди туда обычно идут отдыхать, и они идут в нормальном темпе, то спасатели вынуждены выкладываться. То есть высокогорье еще требует определенной подготовки, высокогорной, да, акклиматизации. Вот эти наши спасатели, которые... У нас есть определенное прям подразделение, то есть наши спасатели делятся на 2 вида. Есть спасатели, которые занимаются городом, это ДТП и все остальное. А часть спасателей это именно горное подразделение. То есть все альпинисты, инструктора, действующие, бывшие, даже когда они заступают на сутки на контрольно-спасательный пост, они там не сидят просто так. То есть они весь день ходят на высоте где-то минимум 3000 метров, чтобы не терять свою форму. То есть обычный человек, когда в гору уходит, у него может начаться горная болезнь. Эти спасатели, чтобы, как сказать, обезопасить себя, не подвигаться этой горной болезни и акклиматизации, то есть они
постоянно находятся в горах. То есть не спускаются практически всегда на маршрутах. Это ведь именно требует физической нагрузки. Плюс, во-первых, это надо быстро ходить, искать. Во-вторых, когда, ну, к несчастью, бывает обнаружить там пострадавшего, который не может ходить. То есть каждый грамм в горах, он дается человеку лишний, с тяжелыми усилиями носить. А и каждый грамм, 10 грамм. Если вы заметили, у альпинистов специальное снаряжение, специального металла. То есть они ничего лишнего не берут. Каждые 500 грамм они дают такую нагрузку, что человек в какой-то момент может не решить задачу. А тут люди, по того, что им надо дойти, докуда обычный человек дошел и уже сломался условно, они его должны найти, взять и опять внести вниз. У нас есть поисково-спасательные работы, в этом году даже были, когда авиацию применять невозможно. И наши спасатели 1,5 суток на носилках несли женщину, мягко сказать, с лишним весом. И все это вручную. Во-первых, до 1,5 суток вручную тащили без остановки по горам круглосуточно, днем и ночью, и в темное время суток. Шыңбұлақтың ары қарай Талғарға кететін жақта Ақбұлақ деген шаңғылы бар. Сол жақта бір кісі келген, шетел азаматы. Сол жақта немен шаңғымен жақсы көреді екен. Экстремальный түрде дейді ғой. Таулардан қарды көшіріп, өзі сырғанап кететін сондай әдемі. Сондайға барған ана кісі и барып құлағанда жаурап қалған ғой, қатып қалған. И соны деген бар балалар тапты. Тапқан балалардан кейін олар бізден көмек сұрады. Біз екінші группа бардық. Біз екінші күні барып тұрмыз. Сонда жаяу бардық, жаяу барғанда, жаяу баратын жолдар бізде, например, жұмыс уақытын баратын жерге жұмыс көмектесудің өзіне дейін біз 10-12 сағат жүріп бардық жаяу өзіміз. Ана балаға жету үшін. Онан кейін оны көтердік, обратно тағы да 20 сағат жүрдік бері қарай. Мына сізге тау бит көзбен көрініп бір 15 минутта шығып кететін тау сияқты, тура астына барған кезіңізде 2 сағаттай уақыт кетеді. Ол әрқалай да сложность, вертикалі бар, тайғанақтығы бар, сіз айтқанда жаңағындай тайғанайтын жерлері бар, жібілетін жерлері бар, оның деген көзбен көрінгенмен ол деген қиындығы көп. Еще один немаловажный момент – это психологический аспект. То есть, когда человек теряется, соответственно, для родственников это очень большая нагрузка в психическом плане. Это горе. То есть, как, практика показывает, когда какой-то близкий погибает, да, первый раз это шок, очень быстро, потом какое-то принятие. Когда человек теряется, это все растягивается. То есть родственники в напряжении. На спасателей это давят, особенно на штаб. Когда обычно рядовые спасатели ушли в горы, они работают, не до этого. А кто в штабе руководители, на них колоссальное давление психическое оказывается. Представляете, бывает не один родственник, их много, и вот это все давление давит, торопит, это советы не по делу, это помощь, которую они могут предлагать, которая не нужна, там бывают угрозы, да, там шантаж, их можно людей понять, это горе, и вот вся вот эта, может, истерика, вот это весь негатив выплескивается на спасателей. Неше түрлі жағдайда болады, стресте болады, біреулер айқалап шығуы мүмкін. Сіздер ертерек бармаған кездеріңізде анау-мынау ол түсінбейді басындашы, потом уақыт өте олар түсінеді да, уже видеоның бәрін көргеннен кейін түсінеді. Кімнің кінәсі, кімнің кінәсіз екенін. Тірі адамдар көп алып түстік. Мыңдап алғыстарын кеп айтып атады, кеп рахметін айтып, үлкен кісілер кеп атады, апалар қалып кетеді, аталар қалып кетеді, енді көп қой ондай оқиғалар. Рахметін айтып келеді постоянно. Рахмет соңына жетеді ғой бізге. Да, поэтому у нас есть психологи штатные, задача которых входит в первую очередь это общение с родственниками. Во-первых, сообщить какую-то неприятную весть, принять первый удар на себя, привести родственников в чувство, и после завершения работы все-таки помочь спасателям, потому что каждый спасатель через себя это пропускает. Допустим, когда человека спасли, конечно, это окрыляет, но, к сожалению, есть случаи, когда мы уже в каких-то моментах бессильны, и на наших спасателей это тоже давит. Енді қиналып өлгендер болуы мүмкін, көресіз енді қан ағып атады, бір жерден сияқты, ол жүрегіңізге қабылдай берсеңіз, ол негатив дейді ғой, негативтің бәрін жүрегіңізге сақтай берсең, өзің ауырасың ертең. Оны біздің психолог жұмыс істейді, кәдімгідей занятие өтеді, неше түрлі не қылады, өзің расслабляющий нелер не қылады, жатқызып қойып, занятиясын өткізіп, қалай психологический поддержка беру, жаңағындай шок состояниедан психологически шығаруды үйретеді. Например, бір адам неяқта өліп жатса, қасындағы адам ол шоковый состояние түсіп қалуы мүмкін, психологически. Оны шығаруды үйретеді, оны успокоить ету, ол өз-өзіне зиян істеуі мүмкін. Соның бәрін үйретеді. Өлі адамды да сіз деген тауып алсаңыз қандай состояниеда болды, онда, например, не үшін өлген ертең деген сутиспециализа болады. Оған да бір зақым болмау керек. Онда тірі адам құсап, транспортировка грамотно істеу керек, потому что ертең оны деген милиция тексереді, онан кейін қалай өлді, оны расследование болады, оны туысқандар іздейді, не себептен өліп қалды, оның да сұрағы көбейіп кетуі мүмкін ертең. Соны қалай болды, біз барамыз, тауып алсақ, полный
фото, видео отчет жасаймыз. Бірінші ана адамға тиіспей жатып, одан кейін қалай жұмыс істегеніміз видео отчет жасаймыз. Чтобы ертең өткізу керек милицияға. Оны туысқандары көру керек. Чтобы ертең айтпайтындай ше, сұрақ қалай өліп қалды деген сұрақ қойсын, видеомен болады да бәрі. Отчет жасаймыз. Одан кейін ол кісіні алып түсеміз. Қалай болды, солай алып келеміз де өткіземіз. Енді ол адам, ол по-любому адам ғой ол. Өліп қалса да ол оған негуманный отношение жасауға болмайды. Спасатель, да, это человек. То есть, когда он перестает быть человеком, это робот. Ойлап қара, жеңіл киіммен шығып кетіп адастың. Қас қарая таудан түсе алмайтынына көз жетті. Сонда сені бұл жағдайдан құтқаруға бір емес, 4 адам. Ал жарақат алған болсан кем дегенде 8 адам түн ішінде тауға кетеді. Ал егер қай жерде тұрғанды білмесең, олар сені алдымен тауып алу керек емес пе? Ауырып ем іздегенше ауырмайтын жол іздейді. Өміріне жауапты адам алдымен өзін. Айтпақшы, құтқарушы да ет пен сүйектен жаралған. Сен үшін өз өмірін қатерге тігетінін ескер. Көріскенше.